Елімізде көрнекті ақпараттың жазылуы туралы заң өзгеретте бүркіміз асманға лақтыру ерте сияқты. Өйткені мәжіліс депутаттары мақылдаған заңға тіл жанашырлары күмәмен қарайды. Әсіресе мемлекетті ұйымдарда екі тіл қатар жүру керек деген міндетті деген тұсы мамандардың ашуын келтіріп отыр. Сонда бұл заңды биліктегілер өздерінен қайлы етіп өзгертіп алған ба? Әріптесім Өмір Серікбекұлы айтып береді. Бұрын көрнек ақпараттар екі тілде жазылуы міндетті болса, өзгерген нұсқасында ол тізімнен орыс тілі алынып тасталды. Яғни кәсіпкерлер орыс тілін қолданама жоқ па өз еріктерінде. Мұндай жаңалыққа қатысты халықтың пікірі екіге бөлінді. Біздің тіліміз қазақ тілі болғандықтан бірінші қазақ тілін меңгеруімізге керек. Я ол дұрыс деп ойлаймын, дұрыс шешім. Мен негізі ойлаймын, тек қана қазақ тілін емес, үш тілде болған дұрыс деп. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліне құрметтейді, сондықтан да біріншісіне өз тілімізді құрметтеп, біріншісіне қазақ тілін қойса. Жұрттың пікірі екі түрлі болса, заңда сондай бір түрлі. Құжаттағы өзгерістер мемлекеттік емес ұйымдарға ғана қатысты. Ал қызмет көрсету органдары мен мемлекеттік мекемелерде екі тіл қатар жүру міндетті. Мамандар бұл өзгерістің әлі толық бекітілмегенін айтып, ана тілді қолданбайтындарды заң аясында қатаң жазалау керек дейді. Көрнекі ақпараттың болмаса, деректі менің тілінде мемлекеттік нұсқасы болмаса, ол енді заң бұзушылық болып есептеледі. Тіл жанашыры Асыл Дәркембайұлы бұрынғы заңның әлсіз екенін айтып, құзырлы органдар тек ескертумен шектелгенін жеткізді. Заңның өзгерген нұсқасына осы ескерту дегенді алып тастап, бірден қомақты айыппұл салудан бастау керек дейді. Ол заң қабылданғаннан кейін сол заң жұмыс істей ме? Мәселе сода болып тұр. Құры ескерту ол ешқандай нәрсені шешпейді. Себебі осы уақытқа дейін сол заң нормалары жұмыс істемеді. Айта кетейін, кеше мәжіліс депутаттары көрнек ақпараттар мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңының жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Сенат құптап, президент қол қойса, заң күшіне енеді. Ал оның тиісті деңгейде жұмыс істеуін уақыт көрсетпек. Өмір Серікбекұлы, Влад Шишко, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.